көрермендер, тікелей эфирге қатысушылар. Бүгін сіздермен Қазақстан Республикасының аумағын Еуразиялық экономикалық одаға мүше мемлекеттердің аумағына алып қою тізбесіне енгізілген тауарды әкету мәселесін талқылаймыз. Спикер бізде бүгін Байдос Ермекұлы, аудит департаменті Еуразиялық экономикалық одан шеңберінде қосылған күн салығын әкімшілендіру басқарма басшысының орынбасары, модератор мен Калменова Гүлжан, Мемлекеттік кірістер комитетінің ресми өкілі. Добрый день, уважаемые наши подписчики, а также зрители прямого эфира. Сегодня мы будем говорить о вывозе товаров с территории Республики Казахстан на территорию государств, членов ЕАЭС, входящих в перечень изъятий. Спикером у нас сегодня выступает заместитель руководителя управления администрирования налогов на добавленную стоимость в рамках Евразийского экономического союза, департамента аудита Байдос Ермекұлы, модератор я, Калменова Гүлжан. Сәлеметсіз бе, Гүлжан. Құрметті тікелей эфирге қатысушы көрермендер, негізгі бүгінгі тақырыбымыз өзіміздің Қазақстан Республикасынан Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттердің басқа да мемлекеттерге алып қою тізбесіне енгізілген тауарларды шығару болып табылады. Бұл әрине бұл тақырып айта кететін болсақ, в соответствии с Бурабайским протоколом Республика Казахстан приняла обязательство по недопущению вывоза товаров стран Евразийского экономического союза, по которым применены пониженная ставка ВТО. В этой связи с решением Евразийского межправительственного совета 12 августа 2016 года номером 5 о некоторых вопросах ввоза и обращения товаров на таможенной территории Евразийского экономического союза в связи с присоединением Республики Казахстан к Всемирной торговой организации закреплено перемещение товаров с территории Республики Казахстан на территорию других государств членов Евразийского экономического союза, которые товары включены в перечень изъятий. Одним из признается бумажная копия электронной счет-фактуры, признается товарно-сопроводительным документом. То есть бумажная электронная счет-фактура это заверенная копия, заверенная с печатью территориального органа Комитета государственных доходов, который является то есть также сопровождается эта электронная счет-фактура заверенная, сопровождается одним из следующих документов, то есть это декларация на товары, тоже заверенная копию печатью органов государственных, территориального органа государственных доходов, а также СТ-КИЗ, СТ-1, подтверждающий признак происхождения товара, а также заявление ввоза товара оплаты косвенных налогов. Негізгі қазақша айта кететін болса, жаңағы құжаттар электрон счет-фактураны рәсімдеу міндетті түрде мемлекеттік шекараны өтер кезде, егер товар алып қою тізбелердің қатарына қосылған жағдай міндетті талап етіледі. Көрермендер негізі сұрағына айналып өтетін болса сұрақтар қойса деп. Негізінде бізге осындай сұрақтар келеді. Дүниежүзілік сауда ұйымының ставкасы қолданылған товарларды әкетуге бола ма? Негізі өте маңызды қолайлы сұрақ. Осы көптеген салық төлеушілерден келіп түсетін шағымдар, ұсыныстар бар, сұрақтар бар. Бұл сұраққа жауап беретін болсақ, негізі дүниежүзілік сауда ұйымының ставкасымен рәсімделген товарлар, олар Еуразиялық экономикалық одақ, басқа Еуразиялық экономикалық одақ мүше мемлекеттерге әкетілмейді, шекарадан өткізілмейді. Рахмет. Екінші сұрақ осындай. Мемлекеттік шекараны кесіп өткен кезде жүргізушінің қолында электрондық шот-фактураның түпнұсқасы болуы міндетті ме? Әрине, міндетті. Өзіңізге білесіз, айта кететін басты мәселе бұл өзіңізге мәлім. Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттік шекарасында өзіміздің Қазақстан мемлекеттік кірістер органдары орналасқан, және де тауарлар қозғалысы орын алған жағдайда, алып қою тізбесіне енгізілген тауарлар қозғалысы орын алған жағдайда міндетті түрде аумақтық мемлекеттік кірістер органдарының мөрімен куәландырылған электронды шот-фактура болуы тиіс. Сонымен қатар сол электронды шот-фактураға
куәландырылған электронды шот фактураға жаңағы тауарларға арналған декларация, салық төлеуші қосылған құн салығын төленгендігі және тауарлар әкелінген туралы өтініш СТ-KZ және СТ-1 сертификаттар міндетті түрде болу керек. Егер де бұл жаңағы Қазақстан Республикасының өндірушілері болған кезде СТ-KZ немесе СТ-1 болады. Ал егер де декларацияның товары бұл жаңағы тауарларға арналған декларациясы, кешіріңіз, бұл жаңағы үшінші елдерден Қытай Халық Республикасынан немесе Өзбекстан Республикасы басқа да мемлекеттерден әкелінген кезде міндетті түрде декларация, тауарларға арналған декларациясында жаңағы электронды шот фактураға қосымша құжат ретінде тіркейді. Ол тауарларға декларация міндетті түрде аумақтық мемлекеттік кірістер органдарының мөрімен куәландырылады. Рахмет. Так, следующий у нас вопрос звучит в таком ключе. В случае отсутствия СФ, заверенной органом госдоходов при пересечении государственной границы ЕАЭС, какие меры принимаются? В данном случае, работник органа государственного дохода на пункте пропуска, если устанавливает перемещение товаров, входящих в перечень изъятий, но без заверенной электронной счет фактуры, тогда, во-первых, в первом случае автотранспортное средство с грузом разворачивается. И также согласно статьи 280 прим. 1 пункта 5 Административного кодекса об нарушении предусмотрен штраф в размере 50 месячных расчетных показателей, 50 МРП. То есть, если не будет заверенной копии, да? Да, именно заверенная копия электронный счет фактуры у водителя на руках должна быть обязательно. Спасибо. Так, следующий вопрос. В случае отсутствия сопроводительных документов, но при этом есть копия СФ, заверенная органами госдоходов, пропустит ли через государственную границу? То есть копия она есть, а сопроводительных документов нету. Это тоже, да, электронный счет фактуры есть, при этом СНТ, оформленная сопроводительная накладная, при таких случаях тоже не пропустит, тоже машина, автотранспортное средство с грузом тоже подлежит на разворот, а также составляется штраф, согласно административному протоколу, по статье 283 прим. 1, пункт 1. Размеры штрафа там по субъектам предпринимательской деятельности разные. Если физическое лицо 5 МРП, если малый субъект предпринимательства, то 10 МРП до 30 МРП указано. Если крупный налогоплательщик, тогда это будет 10 МРП за отсутствие сопроводительной накладной на товары. Спасибо. Так, задаю такой вопрос. Можно ли вывести товары, по которым применены пониженные ставки? Так, в этом случае, если пониженная ставка единого таможенного тарифа Евразийского экономического союза ниже применена, тогда нет, вывоз не получится, тоже развернуть машину. Не пропустит? Не пропустит, да. Так, здесь такой вопрос поступил у нас. Здравствуйте, объясните, пожалуйста, почему Карго-Роксат забивает очередь искусственно? Сможете ли пояснить? Пояснить данный вопрос насчет искусственно надо, во-первых, я думаю, факты надо установить, было ли такая, и на каком посту это производятся такие действия со стороны людей, или надо здесь как минимум надо провести как минимум как расследование или тергеу жұмыстарын надо уточнить. Примерно, да, рассмотреть причину. А также хотел, можно прояснить, этот вопрос, в данном случае не касается нашей темы, вот этот Карго-Роксат, электронный учет тоже. Я бы хотел только по нашей теме попросить аудиторию задавать вопросы. Так, я зафиксирую тогда этот вопрос, да, потом мы его отдельно ответим.
по системе ЕСУД какие категории транспорта должны регистрировать путевые листы внутри РК? Вопрос это? Это, скорее всего, да, не к вашей компетенции, да, третьих стран не касается. Все. Что-то хотите еще дополнить? Какие-то изменения, может быть, вступили с 1 января 2025 года? Именно по нашей теме, по вывозу товаров с территории республики на территорию государства юридического, входящих в перечень изъятий, таких изменений не было и болған да жоқ деп хабарлаймын 2025 жылы. Сол себепті қолданыстағы заңнаманың аясында мемлекеттік шекараны кесуді заңды түрде кесіп өтуді сұраймыз. Все, Рахмет. Я здесь хочу сказать, что вот Шухрат, нижнее подчеркивание 857 и Динки Новая Зарина, я зафиксировала ваши вопросы, да, потом вам в директ ответим. Я думаю, мы получили информацию, то, что вы хотели донести до всех. Спасибо, что выделили время свое, пришли. Спасибо зрителям. Рахмет.